өзге де ақпарат бүгін ауыл халықтық демократиялық патриоттық партиясы парламент депутаттығына ұсынатын үміткерлер тізімін бекітті олардың жалпы саны 34 атап айтқанда 25-і саяси ұйым атынан ал тоғызы мажоритарлық жүйе бойынша өзін өзі ұсынған азаматтар бұл туралы партияның кезекті съезінде белгілі болды жалпы мәжіліс пен мәслихаттарға алты жүзден аса кандидат бекітілді партия төрағасы әли бектаевтың айтуынша ауылдықтар саяси науқанға қатысуға дайын сондай ақ халық мүддесін қорғап сайлаудан үлкен үміт күтеміз деді ол біздің партияның бағыты ешуақытта да өзгерген емес өзгермейді де ол мынау ауыл шаруашылығы мен аграрлық саланы дамыту ауыл мен ауылдық елді мекендерді дамыту мәселесі егер біз осы ауылдың жағдайын түзейтін болсақ ауылдың инфраструктурасын жақсартатын болсақ ауылдағы азаматтарды тұрақтандыратын болсақ онда қаланың да жағдайы жақсы болады